Салем, эфирде электронды кафе. Кош келдің. Мен сендерге IT-технология мен ғаламтордан алынған ең қызықты жаңалықтар туралы айтып беретін болам. Ал әзірге соңғы жаңашылдықтарды қысқаша баяндасақ, ендеше бастайық. Ғаршкер робот. Отты мөр басу. Microsoft қауіпсіздікті мұқтап қолға алды. Осы жазда халықаралық ғарыш станцияларына жаңа экипаж мүшесі қосылады. Ол адам емес, оның есімі Киба. Бұл робот ғарышкерлердің салмақсыздық күйдегі уақытын қызықты етіп өткізу үшін жасалды. Киба – Роби есімді роботтың коммерциялық нұсқасының негізінде жасалды. Өзінің тым қарапайым мүшеміне қарамастан биіктігі 34 сантиметр және салмағы 1 келі. Toyota компаниясының мамандары роботтың ішкі құрылысын күрделі етіп құрастырды. Киба бірнеше тілді түсінеді және дыбыстық әңгімелесу синтезаторының көмегімен адамдармен сөйлесе алады. Тіпті бет әлпеті арқылы адамдарды ажырата алады. Әуеге ұшпас бұрын робот нөлдік гравитацияда дайындықтың бірнеше сатысынан өтті. Киба арқылы ғарышкерлер қысқа мәтінді ақпараттарды ала алады. Қат-қабат құжаттарды қарапайым принтерлерді басып шығару әрине мықты шыдамды қажет етеді. Мұндай оңай емес шаруада оттың көмекке келерін кім білген? Лазанадағы өнер және дизайн университетінде жалын шығаратын принтер ойлап тапты. Бұл айрықша механизм бояудың орнына ағаш беткейге бенені түсіру үшін отты пайдаланады. Ал оттың орнына бутан, пропан қолданылады. Оның температурасы 1200 градусқа дейін барады. Жалының дәлділігі мен ұзақтығы және күші қолмен басқарылады. Машина ішінде арнайы оптикалық құрылғылар орнатылған. Ал оның негізі болып ең қарапайым принтер қызмет етеді. Электронды бөлшек ретінде Arduino платасы алынды. Microsoft орталығындағы қауіпсіздік бойынша мамандар Windows 7 мен Windows Server 2008 пайдаланушыларына үндеу жасады. Олар үстіміздегі жылы 9 сәуірде шыққан ең соңғы қауіпсіздік жаңартуларды өшіріп тастауды кеңес етеді. Белгілі болғандай, бұл апдейтті бөгде софттарда орнатсақ, жүйелік қателіктер пайда болуы мүмкін. Жаңа апдейт жаңартулар серверінен алып тасталынды. Осылайша Microsoft компаниясы жаңа қондырғына қосқан барлық тұтынушысына ресми түрде одан бас тартуды кеңес етеді. Бүгіндікке осы. Техниканың тілін түсіне біліңіз, сонда барлығы да сіз ойлағандай болады. Сау, саламатты болыңыз.